жыл басынан бері мемлекеттік еңбек инспекторлары жұмысшылардың өтінішімен мекеме кәсіпорындарға төрт жүзге жуық тексеру жұмыстарын жүргізген тексерулер аясында жеті жүзден астам еңбек заңнамасының бұзылғаны анықталған заң бұзушылықтар негізінен жалақыны төлемеу немесе уақытында төлемеуден шыққан мәселен өткен жылы үш жүз миллион теңгеге жуық жалақы берешегі анықталды қабылданған шаралар нәтижесінде мыңнан астам қызметкердің құқығы қорғалды жаңа жылдан бері екі айда облыс кәсіпорындарында жеті жазатайым оқиға орын алып қызметкер зардап шегіп бір адам қайтыс болған 2021 жыл жылы облыс кәсіпорындарында орындарында 46 оқыс оқиға орын алып 52 адам жарақат алып 4 адам қаза тапты бұндай оқиғалардың басты себебі жұмыс берушілерін қауіпсіздікті сақтамауынан сондықтан біз орындарға өз тараптарымыздан қауіпсіздік шараларын сақтау керектігін ескертеміз